қойылымда соғыс жылдарында тылдағы балалардың қиын тағдыры, ауыр жұмысқа жегіліп ерте есейген өмірі баяндалады. Бұған аса қатпаған жеткіншектердің қасірет жылдарындағы еңбегінен сыр шертеді. Алаңсыз балалық шақта өмір сүрдік деген әртістер 14-15 жасар балаларды сомдау барысында қиналған тұстарының көп болғанын айтады. Он төрт жасымдағы өзімнің сезімдерімді еске түсіруге тырыстым. Әрине, бұл баланың тағдыры мен менің 14 жасымдағы тағдыры екі бөлек. Бұны мен шынды айтына келгенде түсіне алмаймын. Өтпелі кезең ғой ол. Өтпелі кезеңдегі мен қандай бір түсініспеушіліктер болды. Өзім бауырларымның қасындағы ата-анаммен, мұғалімдермен сондай бір келіспеушіліктер болып қалған кездер болды. Сол кезде еске түсіруге тырыстым. Меніңше сол пайдасын тигізген шығар. Тылдағы тіршілік сахна безендіруінен де көрініс тапқан. Сұрапыл жылдардағы тіршілікті қойылым режиссері бірақ элементпен өте ұтымды көрсетті. Ортадағы үлкен желдермен бір ұрпақтың ғана емес, сол жылдардағы тұтас бір елдің тірлігі тезге түскенін айғақтағандай. Қаншама қыршыннан қиылған тағдыры талқандалғанын өмір жеткізгендей. Жас ұрпақтың жаны жараланса да, жеңіске жету жолындағы тәтті арманы көпке ой салады. Тағдыр өмір, ермен күтісіп атырды. Біздің бәріміз 5 жұлдызға табындық қойсы, 5 жұлдыздың адамның тағдырын ермен қайландырып, қаншам адам өмірден өтіп жатты. Соғыстың зардабын, тек қана соғысқан адам емес, соғыспаған адам да сырттағы солар көріп жатты. Қаншама адамның жүрегінде, сезімінде, әсіресе балдарының сезімінде, соншалықты ауыртпашылықты көтеріп, және сол соғыс жеңістің болуына қаншама еңбек етті ғой. Осы спектакльді алып шыққан Шанин театрының жас актерлар құрамы, солардың табанды еңбегінің арқасында қойылым көрерменге жол тартты. Айта кетейік, Шанин театрынан Ұлы Отан соғысына 19 адам аттанған. Қойылым соңында сол батырлардың суретін сахнаға шығарды. Олардың рухына тағзым етті. Жанерке Құмар, Дабыран Әбдиев, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.